жансаға жас костей болып тұрды жаңағы. Сөйтіп жүргенде 33 жыл болып қалды. Ағамдар келді қолыма. Еңдепкіде бір дарғазаны қақты станцияға тұрған ғой. Бүгін маған ауқат әкеп бер, не қой деп жет. Бұны ауқатына барып беретін тұғын. Сәуетте? Иә, жоқ, кешке. Кешке? Сосын әкеп бермей қойды, сосын мақұл деп қалдым, бірақ таңғы жақын бір дарғазаны қақты. Шықсам, мына 500 сом пұл деп сөйледі. Перебай тұрған күнісі. Аналардың несібесінде жетімдердім. Сәл нәрсе үйге келсе, жетімдердің несібесі деп ананы не қып қоямын енді. Жетімдердің несі құдай төркінді бұйырғанды қолға қаратпасын. Жетімдердің несі өсті қой деп жаңағы қуанып алып сөйттім. Сосын мынау деп 500 сом пұл деп сөйледі. Қазір кәстиге көп ақша ғой ол жерде. Көп ақша ғой, иә. 20 бір ешкіңіз құдай үстім төстім тұрады. Қойдың әулиесі бол 20 сомға деп сөйтіп қойдың әулиесі. Әкеп берді, әкеп берді, сосын келдім. Апаң айтпа деп сөйтті. Мақұл дедім, үйім жастық басына басадым. Өгім қателеп сөйтеді апам. Әбзуын ғой деп сөйтті, не ауыз жүрдіп сөйтті. Шілім сұрап бүгін деген, шілім жоқ үйді. Шілім қаған жоқ тұр жүрдім деп сөйтті. Үндеген жоқ. Жа оған айтсам, ауылдың бәрін мақтанып қуан, ауылдың бәрін айтып қояды. Әбзуын осын ет, пәленді яқшы келіп сөйтті сөйтті деп. Соған жақ сөйтті жоқ, жаңа күнінгі жаңағы қош әкелмеген күн әйтеуір 300-400 сом пұл әкеледі жаңағы. Кәмпескенің қашып жатқан оғағы, байлардың сонда. Байлардың ояға бұяға қашып жатқан. Әйдер қашып жатқан. Соны үйге бір шалдар келеді жаңағы. Билет алу оңай емес, бір қашып жатқан. Ой, билет қайда, билет бермейді ғой. Кассир болған соң. Иә, сонан соң жаңа сөйтіп жүрді, жаңа сөйтіп жүрді, жаңа бір қыз тұрды. Бір қыз ба, бір жыл ба тұрды әйтеуір. Тұрғаннан кейін барып кастерімді өтіп барып жаңағы станцияға нәшендік қылды жаңағы. Сол нәшендік болып сотынан үлкейіп Алматыға Алтайға оқуға жіберді. Онан келіп онан келгесін екі айдай ма білмеймін, бір айдай ма істеп тұрды. Соны жаңағы пойызды өткізіп не ат бірек болып білемін деп жүргенде ол уақыт адам жоқ, соткі істейтін, бір соткі істейтін. Сөйтіп бір соткі істегенде жаңағы ұйықсырап барып пойыз астына түсіп қойдым. Таңға жақын сағат түсті, оның інісі бартын Әбдіразақ дейтін. Әбдіразақ пойыз басып деп хабарлады. Бой Әбдіразақтың ұқатын айырып оның дедім, Әбдіразақ басып кеткен деп істедім жаңағы. Сөйттім де жаңағы тұра өзім жүгіріп кетіп қалдым колледжге. Түнді барсам жаңағы нәша конторына барсам контора қысабай қорықпай қойды сөйтеді. Изнәрсе қылмайды дейсің, сәл ғана неғандып жаңағы нәшендігі сөйтеді жаңағы. Не сәл қорыққан деп жаңағы апарып салып келдік деп сөйтеді. Сосын басым естісе қараусыз кіргізбейді жаңағы менің. Доқтырды? Иә, бәрі сені қараусыз. Жүрмегесін жаңағы итеріп итеріп жүрмін уақыт жас уақытым күшім бар. Итеріп жаңағы кіріп кеттім, жаңағы әкелген менің адамым деп. Сосын басым естісе онда жаңағы қатындар айтып жатқан екен доғдыр қатынға. Менің әйелім келеді қазір жіберіңдер. Жіберсін мына қараулық айтып қой деп жатқан екен. Кіріп бардым айтқан жұмыс. Сосын неғып бір нәрсе іштім бе деп сөйтім. Ол уақытта арақ бар ғой, ол уақытта көп болмаған, аздап ішетін. Сосын аузым піскесе ішсем, ішкен жоқпын деп сөйтеді. Аузым піскен үндеген жоқпын, қасында отырдым. Әлгі үлгерден сұлатын зембілге салып жаңағыны басына биік қылып ақ жастық қойып, үстіне ақ бірсіне жауып қойып жаңағы міне ананы ашып қарайын десем қорқамын жаңағы. Қорқып отырмын, сайрап сөйлеп жатыр. Жылан ба, сықтан ба, пешенеңе сағанды көресің, қайындарың бар, інілерің бар, беріңді мықтап бол деп жаңағы сөйледі маған. Жаман сөзін неге айтасың? Жаман сөзді айтпа. Менің аяғдар болса, аяғың бір нәрсе болғанша қасында отырсаң болғаны деп сөйледім жаңағы. Алла тағала мондай қылып қорғасын, мені өзім иманымды берсін деп жаңағы бірақ иманын айтты. Неге айтасың жаман сөз деп жаңағы жыладым мен. Жыладым, ойтмай бір мұздай тергеді санымды қоласы деп жаңағы. Жаңағы пресснесімді ашып берсем, мынандай мынадай ет жап бірді беті қан жаңағыны. Ет деген бет жүреп жүр. Ой, дедім ойбай жылап жаңағы жыладым. Жын тоғызлары жап қалды жаңағы. Жылама жылама деп бәрі сөйткен үшін ат мен көрттін. Станцияда қойған көртінен үлкен тоғызлары шығып қалды. Келіп қалды, үш тоғызды. Сосын мынау кім деп сөйтеді, мынау інісі өзінің істеп кетті, мынау әйел деп әйелін еске шығарып берді деп сөйтеді жаңағы. Мен де шығып бір соның алдында үлкен ұстап алып арқамды қойып отыра бердім. Інісі
өкірлеп шықты жаңағы. Сосын, не қылды, не қылды деп сөйдедім, сағат 12-дегі бәкетіндер деп айтты деп сөйдедім. Соңғарын, не телефон қой, доғдырды, үйден қарайын деп, қой, шүкін жаттық қой. Соған сөйткенде, адам деген бұлақта өнің таңсуағы, күл тұсын сағата өзімізге қарасын деп, тұсын сөз қалып көйтті. Сонда қасында нақым менен қошқарын сезеке отырды жаңағы, деке өйек жағында отырды жаңағы. Сөйткенде, оны екі кісі кеп, неғы болсындар сендер, келінді үйге кетіндер деп сөйтті жаңағы. Келінді үйге кетіп, тұрайын, екі аяғым жоқ, мүшел болып қалды. Ойбай, екі аяғымды, екі аяғымды басамай қалдым деп сөйдім. Екі қатын бізге асылып жүр деп сөйтті, екеуінің қолында асылып жаңағы. Ол біраз жерге дейін жүргесін аяғыма өзім келіп.